Алдағы мәжіліс және мәслихат сайлауында Астана мен Алматы сайлаушыларына төрт түрлі бюллетен беріледі. Ал қалған аймақтарда бесеу болады. Өйткені кейбір өңірлерде қалалық және аудандық мәслихаттар сайлауы болады. Бұл туралы адал сайлау үшін қоғамдық штабының өкілдері айтты. Сайлаушылар қателік жасамасы үшін бюллетендер әртүрлі түсте болады. Сондай-ақ бюллетендердің көптігіне байланысты бірнеше дауыс беру жәшігі де қойылуы мүмкін. Одан бөлек бір мандатты округтік үміткерлерді таңдауға байланысты есептен шығару қағаздарының бірнеше түрі беріледі. Өйткені біз білеміз, бір мандатта округ ол бір облыспен тең болуы мүмкін. Егер сол облыстың ішінде егер ол жүретін болса, онда ол бір округтің ішінде жүр деп есептеледі. Егер ол мүлдем басқа өңірге, басқа облысқа барам десе, онда ол жаңағыдай парламент мәжілісіне партиялық тізімдер бойынша дауыс бере алатын мүмкіндігі болады.